Экологиялық таза өнімге сұраныз жыл санап артып барады. Алайда әлемдегі өндіріс көлемі мардымсыз болып тұр. Сондықтан саладағы бәсекелестіктің төмендігін пайдаланып, Қазақстан табиғи таза өнім өндіруге құлшынуы тиіс. Жолдауда басымдық берілген бағыттардың бірі де осы ауыл шаруашылығын дамыту. Мемлекет басшысы жерді тиімді пайдаланып, елдегі суармалы жерлердің көлемін 2030 жылға қарай 3 миллион гектарға жеткізуді тапсырды. Бұл қадамның арқасында ауыл шаруашылық өнімдерінің көлемі 4,5 есеге ұлғаюы тиіс. Шеделден әкелінген мынаттың техника бес аспа, бір уақытта бірнеше қызметті атқарады. Тұқымды себет, топырақпен бастырады. Іле-шала соның бойымен суағатын түтікшелерді жүргізеді. 200 гектар жерге егілген мақта тұтастай тамшылатып суарылады. Артық культивация жасамаймыз, және де суды бес есеге өнімдейді. Және малта талшығын алып келінген мақта талшығы 40%-ке дейін өнімділік біледі мақта талшығын. Ал біздің Қазақстанда ол 30-32%-ден аспайды. Тың тәсілдің таңға жайбы сол, жерге себілген дән толығымен өсіп өнеді. Бұл өнімділікті арттырады. Мұны ғалымдары дәлелдеп берді. Бидайды алатын болсақ, бағарын жемізге, бағарын жерлерде, жана суарылмайтын жерлерде алатын болса өнімді, ол солтүстік Қазақстанда да 15-17% аспайды. Яғни тамшылап суғар жағдайда оның өнімділігі 40-60%-ден алуға болады. Біріншіден ол өнімділігін жоғалту, екіншіден оның качествосын жөндеп алуға болады. Қазір Қазақстанда 1 миллион 400 мың гектар суармалы жер бар. Өсімдік шаруашылығы өнімдерінің 42% осы жерлерден алынады. Алдағы 10 жылда оның көлемі 3 миллион гектарға жетуі тиіс. Шаруалар бұдан астат өнім алады, ал құзыретті органдар осы өнімдерді сыртқы нарыққа шығаруға қолдау көрсетеді. Тағы бір айтарлығы, отандық азық-түлік экспортқа шикізатта емес, дайын күйінде шығуы тиіс. Осы ретте ауыл шаруашылық саласына шетелдік инвесторларды тарту күн тәртібінен түспек емес. Ал жер ешкімге сатылмайды. Жұртшылықты толғандырып жүрген жер мәселесіне арнайы тоқталғым келеді. Мемлекет басшысы ретінде тағы да мәлімдеймін. Жеріміз шетелдіктерге сатылмайды, оған жол берілмейді. Бұл мәселе бойынша қауесет таратуды доғару керек. Бірақ жерді тиімді пайдалануды қамтамасыз ету біздің міндетіміз. Осылай жерге қатысты дауға нүкте қойылды. Есесіне Қазақтың шұрайлы қара жерін тиімді пайдалануға баса мән беріледі. Кезінде үлкен жер телімдерін тегін иемденіп, бірақ кәдеге жаратпаған қожайындардан бұл аумақтар мемлекетке кері қайтарылады. Президент осыған пәрмен берді. Армангүл Тоқтамұрат, ұлттық арна.